Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы қазақтың ұлттық өнері мен мәдениетінің өзіндік бір шаңырағы. Білім мен өнер ордасынан түлеп ұшқан дарынды өнерпаздар еліміздің атын әлемге паш етуде. Оқу орнында беделді, білікті, шебер мамандар шәкірттерге дәріс береді. Түрлі тағылымды шаралардың шаңырағына айналған білім ордасында жақын күндері КСРО халық суретшісі профессор Қанафия Телжановтың 90 жылдық мерейтойына арналған студенттердің халықаралық көрмесі өтті. Қанафияға өзі мінездеме беретін болса, өте момын. Ешқашан мына көкірек жоқ, бүйтіп көкірегін көтеріп бүйтіп жүретін адамдар бар ғой, ондай емес. Ол кісі өте момын. Көп уақыттар оның өзінің өмірі шеберханасында өткен. Шеберханасында далаға шығып, мына балалармен бірге пленер дейміз, сол пленерге қатысып сөйтіп жүргеннің біреулері. Енді оның қазір былай орнын табу керек қой. Алматының алтын көзі деп аталатын көрме 3 күнге созылды. Шарт бойынша жас суретшілерге қаланың әсем жерлерін қағазға түсіру міндеттелген. Германияның өкілдері, Россияның, Қырғызстанның, өзіміздің бүткіл Қазақстанның жоғарғы оқу орындарының арасындағы үлкен өнерпаз жас талапкерлерімізді осы пленердің төңірегінде жинап отырмыз. Олар өздерінің өнерлерін бірінші күні осы жаңағы күн шуақты қаламызда мына осы қазір айтуымыз керек, бояудың қанық кезі жаңағы сары қызылға бөленген Алматының көрікті жерлерінен тамаша өздерінің ойларын бөлісіп отыр. Күзгі қаланың әсем келбетін қағазға түсірген студенттердің шығармаларынан үлкен ізденіс байқалады. Бейнелеу өнерінен өз жолын табуға тырысқан жас суретшілердің туындылары қарапайым көрерменмен бірге аталған саланың майталман өкілдерінің өзінен оң бағасын алды. Жалпы бұл іс-шара мынау рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтіп жатқан іс-шараның бірі. Бұл пленерге Қазақстанның бүткіл қалаларында көркем өнер мектептерден білім алып жатқан студенттер арасындағы ұйымдастырылды. Яғни күз айы суретшілер үшін бұл нағыз табиғаттың көркем сұлулығын, әсемдігін көрсете алатын, сол бір күйді, табиғаттың күйін көрсете алатын мезгіл болғандықтан осы пленерді біз осы уақытқа тағайындап отырмыз. Қазақ бейнелеу өнерінің көрнекті өкілінің мерейтойымен орайластыра өткізілген студенттердің сурет байқауының соңы салтанатты жиынға ұласты. Күзгі табиғаттың сұлулығын бейнелеуде шеберлік танытқан жас қылқалам шеберлері марапатталды. Мына балдардың жұмысының қазіргі талаптары өте орынды, жақсы. Енді қадам басып келе жатқаны ғой. Қазіргі өздерінің сол сүйіспеншілігі табиғатқа деген үлкен нәрсе. Ол енді оған үлкен баға беру керек. Өнерлінің қол алтын деп бабаларымыз бекер айтпаса керек. Үнсіз табиғаттың біз байқай бермейтін көркем бейнесін көрерменге сурет арқылы ұғындырып жүрген жас суретшілерімізге сәттілік тілейміз. Назерке Ерсұлтанқызы, Асылер Жұмадуллаев, Асыл Арна.